Өскемен жылу электр орталығы экологиялық талаптарды және де еңбекті қорғау, қауіпсіздік техникасы жөніндегі талаптардың барлығын сақтайды. Өзімізде, Өскемен жылу электр орталығында, өндірістік санитарлық зертхана бар. Ол жердегі жұмысшылар экологиясы жағынан ауаның тазартығы қандай болып тұратынын қадағалайды. Одан бөлек, біз «Таза Қазақстан» акциясына қатысамыз әр апта сайын. Және де қазіргі таңда бізге студенттер келіп жатыр. Оларға біз өзімізде оқытылу алаңы бар, сол жерді көрсетеміз және таныстырамыз, қауіпсіздікті қалай қадағалайды, экология жағынан. Жәнегі жоғарыда айтып өтілген өндірістік санитарлық зертханамызды көрсетеміз. Ол жердегі жұмысшылар өздері қалай жұмысын атқарады, сол жағын, сол жақ барысын көреді. Және де ол осы келіп жатқан студенттерге болашағына деген үлкен үміт сездіріп, қолмен көріп, ұстап, көзбен көру деген секілді, өзіне болашағына үлкен сеніммен арттырады деп ойлаймын.